Қайыр болсаң бүтен қолы, жетсулықтар су тасқыннан зардап шеккен мақтаралдықтарға бірден 260 тонна гуманитарлық көмек жөнелтті. Бас аяғы 15 көлік, азық-түлік және құрылыс материалдары. Оған қоса қиналып жатқан ағайынға жәрдемдессін деп 20 ерікті жасты қоса жіберіпті. Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтың айтуынша, бұл жүйелі көмектің басы ғана. Су шайған 5 ауылға, 5 ауылды қалпына келгенше қолдаймыз деп отыр. Бүгін Мырзагентте жүрген тілшіміз Елдана Сәрсенбаеваны тыңдайық. Бұл Алматы облысынан аттанған 15 көлік сәрсенбінің сәтіне мақтаралға аман жетті. Жетсулықтар аманаты түптігел тиген қалпында сапалы жеткізді. 260 тонна, 120 тоннасы ашқұрсақ ағайынға азық түлік, 140 тоннасы үй құрылысына қажетті материалдар гуманитарлық қоймаға түсіріп берді. Атап өтерлігі, нысанда камералар орнатылыпты. Келіп жатқан дүниенің қолды болмауына кепіл. Жетсу еріктілері Мақтарал ауылына келіп осылай барынша халыққа көмектесіп жатырмыз. Енді бір жеті бойы осы ауыр жұмыс болсын, жеңіл жұмыс болсын, бас қасында жүретін боламыз. Көмек керуені Түркістан облыстық арнайы штабының өкілдері қарсы алды. Тауарларды жазып, сызып, қабылдап алды. Ел аймақтарынан көмек үздіксіз келе бастапты. Ең қомақтысы әзірге Алматы облысынан риза болысып жатыр. Мақтаралының қиын қыстау кезінде Алматы облыс әкімдігіне ұйымдастыруменен келіп отқан мынау ұйымдастырып қолдаумен келіп отқан мынау 300-ге жуық тоннасы әкеп отыр. Мына бүгін Атакент кентіндегі қоймаға түсіріліп, жалпы Жетісу жұртына алғыс айтамыз. Халқымыздың атынан Құдай қаласа осыны қиын қыстау кезде қолдау көрсетіп, бізді қолдап отқанына мыңнан мың алғыс. Тас түскен жеріне ауыр, Амандық Баталов жақсы біледі мұны. Қызылағаш апаты ұмытыла қойған жоқ. Сондықтан суға кеткен 5 ауыл қалпына келтірілгенше қолдап отыруға шешім қабылдапты. Негізіне құрылыс материалдарымен қарайласпақ. Қазір аудан орталығы Мырзакентте 500 үй құрылысы басталды. Оған қоса мектептер, балабақшалар мен фельдшерлік пункттер бой көтермек. Міне көріп тұрғандарыңыздай, бұрын бос жатқан мына алқап енді жаңа шағын ауданға айналады. Яғни су тасқынынан зардап шеккен мыңнан астам отбасының 500-і мұнда енді қоныс тойын тойлайтын болады. Жалпы мұнда әлеуметтік нысандар, балабақшалар мен мектептер бой көтеретін болады. Біркен бітіреді. Мақтаралдағы шағын аудан іргетасын қазақ өзбек елдерінің премьер-министрлері бастап берген еді. Алашапанды ағайын айыбынан ақталғандай 42 арнайы техника 200 адам жіберіпті. Жетсулықтар көмегі де дер кезінде құрылыс нақ басталған шақта жетті. 20 ерікті қоса барған еді. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек жалынды жастарға алғысын айтты. Жалпы мақтаралдықтар қиын сәтте болысқан әрбір адамға алғыстарын жаудыруда. Я президент жақсы қатарымызға Алматы облысының жастары, жас отандықтар белсенділер келіп қосылып отыр. Олардың бір апта бізбен болам дегені бізді өте қуантады. Мұндағы жұмыс толассыз күнде жалғасуда. Күнде келетін осында көріп тұрғандарыңыздар әр өңірден кемінде 50 тонна, 100 тонна жүк түсіреді. Қазіргі сол жұмыстарды атқарса, ертен халықпен жекелей жұмыстар, осал топтармен жұмыстарды атқару, одан кейінгі құрылыс жұмыстарына да белсенді атсалысу қарастырылған. Бүгінгі келіп жатқан алматылықтарға үлкен алғысымызды білдіреміз. Еске сала кетелік, 1 мамырда Өзбекстанда Сардоба су қоймасы жарылып, жөңкілген су Қазақстаннан бірақ шыққан болатын. Түркістан облысы бойынша 31 мыңнан аса адам эвакуацияланды. Мақтарал ауданындағы жаңа тұрмыс, Фирдоуси, Жеңіс, Өргебас, Достық атты 5 ауыл суда қалды. 1030 тұрғын үй зақымданды. Президент пәрменімен апат салдарын жою жұмыстары жүріп жатыр. Арнайы қор құрылып, 117 миллион теңгеден аса қаржы түсті. Ол тұрғындар шығындарын өтеуге жұмсалмақ. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Біз біргеміз! Елдана Сәрсенбаева, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Түркістан облысынан.